Елімізде есектер жақын арада қызыл кітапқа енуі мүмкін. Ертеректе иесі жоқтай байлауды білмей, қораны көрмей босып жүретін қалқан құлақ қазір көрінбейді. Жалғыз бізде емес, жануар Орта Азия елдерінде түгел жойылып бара жатыр екен. Оның ет арам болғанымен терісі мен құлағы бағалы көрінеді. Мәселен, Астана маңында жалғыз есек бар, оның өзі әулие боп кетіпті, адам емдейді. Әріптесім айналаны кезіп есек іздеді. Елорда маңындағы бұл есектің жағдайы жаман емес. Оңтүстіктегі жануарлар секілді арба сүйремейді, қи шығармайды. Онымен суретке түсуге адамдар арнайы келеді. Жануарды иесі театрлардағы қойылымдарға жалға береді екен. Бір сахнаға шыққаны 25 мың теңге. Халық үшін бұл есекті асырап отырық та. Есек жем деген ауру бар ғой. Солар келіп есекке жем беріп, сол үшін ғана асырап отырық. 3 күн 3 сеанс болады, өзі келеді есекке жем береді. Дінелеріне қотыр шық кете ма сонда бір нәрсе сол кетеді сосын есекке жем бергенде. Жануарды іздеп қорғалжынға дейін барып қайттық. Елді мекенде бүгінде екі ақ есек бар. Оның өзін иелері қорадан шығармай ұстап отыр. Ал еліміздегі жауапты органдар бұл тақ тұяқтының есебін жүргізбейді екен. Соңғы уақытта нақты қанша жануар шекара асқаны белгісіз. Тайға кетіп жатыр сол шығар себебі. Бізді қорғалжын өзі есекті көп емес аз. Отын тасиды мысалы. Арбаға жегеді. Қазір ешкім ондай шаруаға нетпейді ғой. Оңтүстікте де жағдай күрделі. Бұл ауылдардың символындай көрінетін жануардың саны соңғы жылдары күрт кеміп кеткен. Өзіміздің қарагөздер оңай пайда табу мақсатында ауылдағы есектерді жаппай ұрлап сатып жатыр екен. Жұмыс істеп жүрген жерімде Қытай азаматы жүрді, бір қазақтар жүрді. Есектің, солар есек іздеп жүргенін естігем. Өзім құлағыммен естім, а қазақтан. Ол Қытайлар 400 мыңнан алып, сол Қытай таптым, соны бір айдың ішіне 40 есек жинауым керек деп жүргенде естіп жатырмын. Соған қараған, сонда есектер Қытайға кетіп жатқан шығар деп ойлаймын. Мәселен, Жамбыл облысындағы Талас ауданында бір кездері 400 есек емін еркін жайылып жүрген көрінеді. Қазір жануар жоғалудың сәлақ алдында тұр. Біздің әулетте автокөлік жоқ. Менің көлігім осы есегім. Базарға да осымен барамын. Үйдегі шаруаларды атқарамын. Көрші қолаңда жұмыстарына пайдаланып тұрады. Бұрын ауылда есек көп еді. Қазір менде ғана бар. 20 жылға таяп қалды. Үй шаруасына пайдаланып отырмын. Қытайлықтар есекке тегінен тегін құмартып алған жоқ, оның терісі адамды жасартады, денсаулығын қалпына келтіреді деген дерек бар. Бүгінде көршілеріміз Африкадағы салпаң құлақтарға дейін алдыртып жатыр. Жануардың әр басына 5000 долларға дейін ақы төлейді. Есектің терісі бедеу әйелдерге өте таптырмас дәрумен. Сондай ақ есек терісі адамның бет әлпетін жақсартып, жасартады. Есек терісінен жасалған дәрі құрғақ жөтелге, бас айналуына қарсы суықта бауырғанда пайдалануға да болады. Еліміздегі есектің барлығы Қытай қазанында қайнап жатуы мүмкін. Олар жануардың терісін сыпырып алып, 12-14 сағат бұқтырып, эдзяо атты қоңыр түсті желатин өндіреді. Жастық эликсиріне сұраныстың жоғары болғаны соншалық, қытайлықтар өздеріндегі 11 миллион жануарды тауысып, Орта Азиядағы салпаң құлақтарды қыруға көшіпті деген деректер ғаламторда толып тұр. Бұл жерде сіздердің сұрап отырған эдзяо дегеніміз есектің терісінен жасалады. Есектің терісін қайнату арқылы оны клей сияқтығы отырып шығарып жасалады. Есектің терісінен бір кішкентай қалбырлы эдзяо шығады. Яғни бұны көп жасау үшін көп мөлшерде кетеді. Препараттың бір қорабының бағасы кей жерлерде 2000 долларға дейін барады. Жылына шамамен 4000 тонна өндірілетін көрінеді. Ал оны дайындау үшін орта есеппен 1 миллион есек сойылады. Бұл енді көбінесе ішкі Қытайда мына Шандоңда қояды, сондай өлкелерінде жақсы қолданады. Менен де өзім интернеттен қарағанда қолдану жасау рецепті енді қарапайым, бірақ кішкене уақытты алады екен. Бар болуы мүмкін, бірақ өте аз. Өйткені бұл жаңа айттым ғой, батыр ретінде де келеді, негізі бар. Жыбырлағанның бәрін керегіне жарататын көршілер есектің құлағынан да дәрі жасайды екен. Қазір Орта Азиядан тонналап етін экспорттап жатқан көрінеді. Әсіресе Қырғызстан мен Тәжікстандағы жануарлар таусылуға жақын. Ал жабайы есектер Африканың территориясында, Иранның территориясында тіршілік етеді екен. Қазірде олар жойылып кеткен жағдайдың өзінде де олардың тарихи мекендерінде тіршілік ететін жабайы түрлері бар. Есектің еті арам, еңбегі адал деп қазақ тегінен тегін айтпайды. Ауылда кезілген шаруаңды бітіретін жануардың тұқымы тұздай құрып барады. Бұлай жалғаса берсе ертең тақ тұяқтыны хайуанаттар бағынан ғана көруіміз мүмкін. Қайырген отыншы, Еуразия бірінші арнасы.